Назгүл мен Құндыз қазір қайда? Руслан мен Зульфия неге ұрысты тамашалаймыз? Қалай сіз білесіз деп, мен бұны врач емеспін, сіз ғой қараған, дұрыс па? Соны ары қарай осының басын түсіріп, сіздерде выписка бар ма, екеуін салыстырайық? Бар ма сіздердің қаратпан? Бар ма, беріңізші маған? Сіз мені бұлардың документін ала алмаймын. Вот деймін, енді сіз көрдіңіз ба соны үшін? Сіз барып көрдіңіз ба? Назначениесін бердік. Мен ол назначение сіз алып, несінші? Выпискасын алып қарадыңыз ба, врачпен бірге отырып бар? Күнде сөйлесіп отырдым. Жоқ, сөйлесіп отырдыңыз, дұрыс. Ал енді бұған қандай диагноз қойды, соны выпискасын маған неге алып бермедіңіздер? Мен заңсыз, мен ала алмаймын ғой. Сіз ғана аласыз ғой. Мені сіздер жоғалтпадыңыздар, дұрыс па? Руслан мырза, жоқ. мен бардым тойға келгенде болып киініп кепсін ғой деп мені есіктің алдында мазақ қылдыңыз, дұрыс па? Зульфия апай, сіз мысалы сіздер тойды сол кезде пенсия туралы ақша сұрап отырдыңыз. Сіз осындай тонмен сөйлесесіз ба менімен? Мен де даусымды ал енді қандай қылайын? Рұқсат па, Зульфия апай? Рұқсат қалай сөйлесең рұқсат? Ел шаңырағында любой адам қалай сөйлесе рұқсат? Менің оған арым жібермейді. Мен сізге үлкен басын, үлкен адам ғой деп ескертіп келіп тұрмын. Алдында ескертпедіңіз деп маған бүкіл күллі елге сұхбат беріпсіз. Маған қанша рет Ильяс айтты? Зульфия апа, пожалуйста, мен досым ғой ол. Ильясты бұл әңгімеге қоспаңыз. Сіз қосамын, неге қоспаймын? Ильяс бұл қыздарға ешкім емес. Вот именно. Енді сіз неге? Сіз кімсіз сонда? Сіз кімсіз? Мынадан бастайық. Бұл қыздар, мен сізге бір сұрақ қоямын, сұрағыма нақты жауап беріңіз. Бұл қыздар сіздерге қалай тап болды? Сіз арқылы келді. Міне, Ильяс бұл қыздар кім? Ильястың көмегі көп болған. Көмегі, қазақ елінің көмегі көп, бірақ жауапкершілік сізде. Менде? Бір талшаш түссе, сіз жауап боласыз. Әрине жауап беремін. Сол кісімен келіп отыр. Ал жауапкер ретінде бұл екі қызды берген кім? Сізге берген кім? Өкімет. Асанбай ма? Өкімет беріп отыр. Өкімет беріп отқан жоқ. Маған опекунский совет, маған өкімет беріп. Сіздер әкеп бергеннен кейін біз қараңыз, өкімет жарайды. Өкімет пен